Я мне кию шайбан ойынга қосу сәті. Ержеп Тимур шәкірттер алғашында қорғануға мәжбүр болды, себебі құлагер жігіттерінің қарқыны өте қатты еді. Шайбаға талас қайта-қайта осы. Төлеубай Абылайхан күзеткен қақпаның жанынан қайта-қайта мінекі шабуылды жасаған. Көбіне сол қапталдан жасалынды шабуыл. Ал бұл жерде Харисов Артур сол қапталда өте тамаша жойқын соққылар жасап тұрған болатын. Ал міне енді кезекті мүмкіндік Пенеди Данилада болған. Я айтып отырмын, Барс командасы көбіне қорғануға мәжбүр болды. Ал мына жерде жігіттердің қызуғандылыққа салынған сәті 19 нөмірдегі Кәжібеков Кариб Каримға қарсы өте төрек ойнаған болатын. Ал мынау екінші периодта енді Барс жас командасы шамалы шабуылға шыға бастаған еді. Артқа қарай қалдырды. Міне 87-ші нөмірдегі Бел Хакимдоп шайбаны сол қапталға асырған болатын. Ал бұл жерде дайын тұрған Сергушкин Александр болса командасын есепте алға шығарған еді. Ал мынау енді сіздерге тамаша Әлібек Абзалдың тамаша ойыны. Иә, мінекей шайбаны өзі алып келіп, өзі алдап өтті. 8-ші нөмірдегі Ерлан бұл жерде қалып қойған, алдында Харисов Артур тұрған. Күтіп, бірақ Артурға жетем дегенше шайбаны қақпаға бақтап үлгерді. Ал мынау құлагер командасының кезекті бір шабуылы тамаша мүмкіндік ие болған еді бұл жерде де. Осылайша есеп 1-1 болып қала берген. Ойынның соңғы секундына дейін қанша шабуылға шықса да Петропавлдан келген жігіттер есепте алға шыға алмай қойған болатын. Я екі командада да мүмкіндік болды, себебі бір-бір ойыншыдан қолды. Ал мынау міне тамаша жойқын соққысы Харисов Артурдың алыстан жасаған және командасын алға шығарған шайбасы еді. Я Төлеубай Абылайхан да жаңа бір сәтте ашуланып жатқан сәтін көрсетсе, ал мынау жеңіс тойын тойлап жатқан сәті. Құлагер командасының Петропавл жігіттер осылайша жараған болатын. Міне сіздердің назарларыңызда ойынның статистикасы.